Мәссаған, мен қандай планетаға келдім? Тезірек Таностан қашуым керекпін, болмаса ол мені өлтіреді. Қазір осы жерге түсейін, болмаса менің кораблім жарылып кетейін деп жатыр. Мәссаған, менің кораблім жарылып кетті ғой. Базар жоқ, мен қай планетадамын өзі? Таностан қашам деп басқа планетаға кетіп қалған сияқтымын. Бұл Марсқа ұқсамайды ғой. Марста мынандай таулар болмаушы еді. Мен шынымен де басқа планетаға келген сияқтымын. Бірақ енді Таностан құтылған сияқтымын, себебі менің артымнан Танос көрінбейді ғой. Бірақ қайтсем де мен өз кораблімді жөндеп мына планетадан кетуім керекпін. Болмаса Танос менің ізіммен келіп, менің күшін тартып алуы мүмкін. Мәссаған, Веном, сен алысқа кетіп қалыпсың ғой. Бірақ мен сені сонда да тауып алдым. Енді сен ешқайда да қаша алмайсың, себебі сенің кораблің бұзылып жатыр. Енді мен сенің күшіңді тартып алатын болам. Сондықтан дайындал, қазір мен сені өлтіретін болам. Көрдің бе, Веном? Міне, мен сенің күшіңнің бәрін тартып алдым. Енді сен ешқашан да мықты болмайсың. Базар жоқ, мен өзіме көлік алған қандай күшті болды. Енді осы көлікпен бүкіл қаланы аралап шықсам болады. Қазір осы көлікпен тезірек қалаға жетіп алайын, әйтпесе қазір кешігіп қалатын болдым ғой. Мәссаған, мына тауда тұрған не мынау, түсінбедім. Ема, ана жерде бір нәрсе құлаған ба? Таудың үстінде бір нәрсе тұр ғой. Базар жоқ, қазір көріп қайтайын, мүмкін бір нәрсе бар шығар. Ема, базар жоқ, мынау немене, түсінбедім. Мынау космический корабль ма? Ема, осында мына жерге құлаған ғой космический корабль. Бірақ оның иесі қайда? Иесі болу керек қой осы жерде. Қазір көріп қайтайын, мүмкін мына жақта бар шығар мына корабльдің иесі. Ема, мынау кім? Мына жерде біреу жатыр ғой. Базар жоқ, мына жерде құлап жатыр. Қазір көмектесейін оған. Ема, сен кімсің? Е, сен маған көмектестің ғой. Мына жерде мен тұра алмай жатыр едім. Сен көмектескеніңе рахмет. Сен кімсің? Мынау қандай планета өзі, түсінбедім. Мәссаған, мен өзі қандай планетаға келдім? Түсінсем бұйырмасын, не үшін менің күшім азайып қалған, соны да түсінбей жатырмын. Ема, базар жоқ, е, сен кімсің? Е, сен адамға ұқсамайсың ғой. Сен не, қай планетада тұрып жатқанын білмейсің ба, не? Біздің планетамыз Жер ғой, сен білмейсің ба, не? Мәссаған, Жер дейсің ба? Мен Марста жүрмін десем, базар жоқ, сонда менің жолымды Танос бұзып тастаған екен ғой. Базар жоқ, енді не істесе болады екен? Мәссаған, сен кімсің? Е, сен вообще адамға ұқсамайсың ғой. Сен инопланетянсың ба, не? Ема, базар жоқ, мына жерде сенің кораблің сынып жатыр ғой. Ема, менің кораблім дейсің ба? Ана жерде жатыр ма ол? Иә, жаңа ғана қарадым, кораблің сынып жатыр ғой. Ема, мына жерге құлағансың ба түнде, не? Иә, мен шынымен де осы жерге құладым, бірақ мында менің дұшпаным Танос келді де, менің күшім бәрін тартып алды. Енді мен мына жерде жатыр едім, сен көмектеспесең, мына жерде мен өліп қалушы едім ғой. Бірақ сен көмектескеніңе өте рахмет. Мәссаған, сонда Танос деген ол кім? Ол жаман ба сонда? Зұлым дұшпаның ғой деме? Иә, ол шынымен де зұлым дұшпан, себебі ол менің күшімді тартып алды ғой. Базар жоқ, осында менің күшімді көре алмай, менің артымнан қуалап, менің күшімді тартып алды. Енді оған кек қайтармай, мен өз планетама қайтпайтын боламын. Танос деген шынымен де жаман екен, сенің күшіңді тартып алған ба сонда? Иә, бұрында менің күшім өте мықты болушы еді. Енді қазір мен андай бойы кішкентай Веномға айналып кеттім. Бұрында мен одан сайын мықты болушы едім, бірақ енді күшім жоқ. Мәссаған, сенің шынымен де күшің азайып қалыпты. Ондай болса, мен саған көмектесейін. Ана Танос дейсің ба? Таносты давай бірге айырайық ондай болса. Мәссаған, сен сонда көмектесесің ба маған Таносты айыруға? Иә, көмектесемін. Танос деген жаман сияқты, ол бізге тиісетін сияқты, сондықтан мен саған көмектесейін ол Таностың көзін құртуға. Базар жоқ, рахмет саған. Сенің атың кім болады? Мәссаған, менің атым Халк болады. Сенің атың кім болады? Ема, Халк дейсің ба? Танысқаныма қуаныштымын. Ал менің атым болса Веном болады. Мен басқа планетадан келіп едім. Мен мына планета Марс деп ойласам, бұл планета Марс емес екен ғой. Бірақ Танос менің артымнан келіп, менің күшімді тартып алды. Базар жоқ, сонда сен осы корабльмен бүкіл планетаның арасында жүресің ба, не? Иә, шынымен де жүремін ғой, себебі өзімнің планетамды Танос жарып жіберді. Сөйтіп мен осы корабльмен жүруге тура келіп тұр. Мәссаған, Танос деген жаман екен ғой, сенің планетаңды жарып жіберген ба сонда? Иә, базар жоқ, ол Танос өте жаман. Ол менің планетамды жарып жіберіп, енді менің артымнан қуалап жүр ол. Базар жоқ, сонда Танос деген өте дұшпан екен. Ондай болса, мен саған көмектесейін Таносты айыруға. Ол бізге де тиісетін сияқты ғой, деме, біздің планетаны жаратын сияқты. Иә, сондықтан мен де өз күшімді жинап, ол Таносты айыруым керек, әйтпесе мына жерді де ол жарып тастауы мүмкін. Так, корабльді көрейін, корабльмен жүруге бола ма екен? Так, мына Корабль, ема, сынып жатыр ғой. Ана Танос сындырып тастаған ғой деймін, вообще ұшпайтын қылып. Мәссаған, енді не істеп болады? Мен корабльсіз жүре алмаймын, менің күшім бәрін тартып алды. Ема, енді мен Таносты айыра алмаймын ғой. Мәссаған, сенің кораблің шынымен де сынып жатыр екен. Ема, базар жоқ, енді мен саған көмектесейін. Сен күшіңді қалай қайтаруға болады? Күшімді қайтару үшін маған костюмдар ашу керек қой деймін. Маған бірінші уровеньдегі костюм мынау осындай болып тұр. Қалған костюмдерді ашып, мен Таносты айыруым керекпін қайтсем де. Ондай болса, жүр, ақша жинайық. Сөйтіп ақша жинайық та, сенің бүкіл костюмдеріңді аша келе, Таносты айырып тастайық. Әйтпесе шынымен де ол өте жаман екен, Танос. Онда қайда барамыз? Ақшаны қайда жинаса болады мына планетадан? Мына жерде қалай тез ақша табатынын білмеймін, бірақ мен саған көмектесейін. Жүр, менің машинама отыр, давай. Машина айдау білесің бе? Ема, машина дейсің ба? Машина, қандай машина? Мен корабльді деп білемін, бірақ қазір көрейін. Мына машина айдау оңай сияқты ғой деймін, ана корабльден қарағанда оңайырақ сияқты. Қазір айдап көрейін. Давай, давай, отыр, айдап көр. Қазір мен саған жолды көрсететін боламын. Қазір ең маңыздысы өзімнің күшімді қайтарып алу болып тұр. Ол үшін мен қалай да болмасын ақша жинауым керекпін. Ақшаны қайда жинасам болады екен? Давай, жүре бер, мен саған қазір жолды көрсететін боламын. Сол жерде біз ақша табатын боламыз. Давай, кеттік. Веном, мен сенің екінші уровеньдегі костюмді қалай ашу керек екенін білетін сияқтымын. Мәссаған, білесің дейсің ба? Оны қалай ашамыз сонда? Қазір осыны, жүре бер, мына жерде качалка бар. Сол качалкадан өз күшіңді көбейтіп, екінші уровеньдегі костюмді спокойно аша аласың. Міне, көріп тұрсың ба? Сонда оған ақша керек емес пе? Жоқ, оған ешқандай ақша керек емес, тек қана өзіңнің күшін көбейтсең болды. Сөйтіп екінші уровеньдегі костюм сразу ашылады. Менікі сөйтіп ашылған. Базар жоқ, мына жерде қаншама адамдар бар. Қазір осы жерде өз күшімді көбейтейін. Давай, давай, осы жерге күшін көбейт. Давай, мына жерде қайсынан бастайсың бірінші болып? Мәссаған, халқымда турникке тартылу өте қиын екен ғой. Ема, мен әрең дегенде 10-ға келдім. Міне, қанша рет тартылуым керекпін, Халк? Ема, сен 10 рет тартылдың ба? Давай, 100-ге шейін тартыл, сөйтіп те өз күшіңді қайтарып аласың. Мәссаған, 100-ге шейін дейсің бе? Ондай болса, жарайды, қазір 100-ге шейін қалай да болмасын тартылуым керек мына турникке. Давай, давай, 98, 99, енді последний қалып тұр. Давай, 100 рет тартылып жіберейін. Давай, 100. Мәссаған, ема, Халк, көрдің бе, мен 100 рет тартылдым. Ема, молодец, молодец, сен 100 рет тартылдың. Енді сен тағы да отжимание мен пресс жаса, сөйтіп сен екінші уровеньдегі костюмді ашатын боласың. Мәссаған, ема, мен қолым ауырып кетті тартыламын деп. Ема, базар жоқ, енді қазір отжимание мен пресс жасайтын боламын, иә. Сөйтіп өзімнің күшімді қайтсем де қайтарып алуым керекпін. Мәссаған, Веном, сен мықты екенсің ғой. Давай, енді отжимание тоже 100 рет жаса, сөйтіп сен өзің күшіңді қайтарып аласың. Давай, мен санап отырамын: бір, екі, үш, төрт. Давай, давай, жаса, жаса. 95, 96, 97, 98, 99, 100. Молодец, 100 рет жасадың енді, молодец. Енді пресс жаса 100 рет тағы да. Ема, халқына өте қиын екен оны жаттығулармен жасау, бірақ сонда да мен қазір жасауым керекпін қайтсем де. Давай, прессті де 100 рет жаса. Жарайды, халық, қазір мен 100 рет пресс жасайтын боламын. Мәссаған, прессті де жасау өте қиын екен ғой. Бірінші уровеньдегі костюм мынандай әлсіз деп ойламаппын, бірақ сонда да қазір жасап, өзімнің екінші уровеньдегі костюмді ашуым керекпін. Сөйтіп ақша жинап, қалғанның костюмдерін ашып, Таносты айырып тастауым керекпін. Әйтпесе ол шынымен де менің күшімді артып алды ғой, сондықтан қазір жауап беретін болады. Давай, Веном, көп сөйлемей жаса, давай, 100 рет жаса. 98, 99. Ема, сен барлық жаттығу жасап болдың. Қазір сенің екінші уровеньдегі костюм ашылатын болады. Мен қазір осы жерде тұрып екінші уровеньдегі костюмді ашаймын. Ол қандай болады екен, қазір көретін боламыз. Мәссаған, мен екінші уровеньдегі костюмді аштым. Ема, менің екінші уровеньдегі костюм мынандай дәу екен, бірақ Халктан сонда да кішкентай екен. Халк, көрдің ба менің екінші уровеньдегі костюмді? Мәссаған, Веном, екінші уровеньдегі костюм мықты екен ғой. Ема, сен кәдімгідей мықты болып кеттің ғой. Көрдің ба, менің күшім кәдімгідей көбейіп кетті ғой. Базар жоқ, енді бұның қандай күші бар екен, тағы көретін боламыз. Сыртқа шығып алайық, сөйтіп өзімнің күшімді тексертуім керекпін қайтсем де. Так, не істей алады екен? Ема, достар, мынаны қараңдар, мен тез жүгіре алады екенмін. Ема, Халк, көрдің ба мен қалай тез жүгіретінімді? Мәссаған, сен кәдімгідей мықты болып кеттің ғой, тез жүретін болып кеттің ғой. Ема, шынымен де мен тез жүретін болып кеттім. Ема, мен өзімнің бұрынғы күшімді қалпына келтірген сияқтымын ғой деймін, иә. Мәссаған, халық, енді не істесе болады? Бүкіл қаланың бәрін аралап шықтық, бірақ ешқандай да жұмыс таппадық қой. Енді 1000 долларды қайдан тапсақ болады? Мына жақта тұрып қалайық, мына жақта бір нәрсе бар шығар, қазір көрейік. Веном, мынаны көрдің ба? Мыналар кімдер? Мыналар шынымен де зұлымдар сияқты ғой деймін, иә. Шынымен де зұлым екен. Давай, мыналар не істеп жатқан, көріп қайтайық. Ема, мәссаған, мыналар кәдімгідей тонап жатыр ғой деймін, иә. Шынымен де тонап жатыр ғой мыналар. Кәдімгідей бір апаны екеуі ақшасы тонап жатқан сияқты ғой деймін. Жүр, екеуін тоқтатайық мыналарын. Иә, дұрыс айтасың, шынымен де мынау жерде апаны ұрып жатыр ғой деймін, иә. Көмектесіңдер, мында кім бар? Мені екі ұрлықшы ұстап жатыр. Е, жап аузыңды, сен ақша бермей жатсың бізге. Біз саған айттық қой, ақша бермейтін болсақ, сені атып тастайтын боламыз. Ана досымды көріп тұрсың ба? Қолында қару жарақ бар, ол сені атып тастайды, көрдің бе? Сондықтан тыныш отыр, ақшаны давай бер. Мәссаған, мына халық, шынымен де дұрыс айтыпсың, мыналар шынымен ұрлықшы екен. Айттым ғой, давай, мыналардың бәрін айырып тастайық. Қазір бірінші болып мынаны айтып тастайтын боламын. Мәссаған, сен кімсің? Е, не істеп жатсың? Мәссаған, базар жоқ, сен не апаға тиісіп жатсың? Е, қазір сен осы үшін жауап беретін болсаң. Так, мынау әлі тұр ғой деймін. Е, сен бізді кім екенін білмейсің бе? Біз мына районды басқаратын бандиттерміз. Сен кімсің вообще? Менің атым Веном, мен бұл қаланың жаңадан келген қаһарманы болатын, ұқтың ба? Базар жоқ, мына екі бандиттің бәрін көзін құрттым. Мәссаған, Веном, сен мықты екенсің ғой, сен шынымен де қаһарман екенсің, мына апаны құтқарып қалдың ғой. Иә, шынымен де қаһарман екенмін. Қазір апаға көмектесейін. Апа, сіз қалайсыз? Мен сізге қазір көмектесейін. Мәссаған, сен мені құтқарып қалдың ғой. Сен болмасаң, мына бандиттер мені атып тастаушы еді. Сенің атың кім болады? Менің атым Веном болады. Мен мына екі бандитті сізді ұрлап жатқан көріп, олардың бәрін талдырып тастадым. Е, мына шынымен де екеуі жаман екен ғой, е. Мәссаған, сен болмасаң, мыналар мені атып тастаушы еді ғой. Е, оқасы жоқ, мен осы қаланың жаңадан келген қаһарманы боламын ғой, көрдіңіз бе? Менің атым Веном болады. Сен маған көмектескен үшін мен саған қазір 1000 доллар беретін боламын. Мә, ал 1000 долларды. Так, ема, 1000 доллар дей ма? Базар жоқ, апа, ондай болса әкеліңіз, 1000 долларды алып алайын. Так, міне, 1000 долларды алдым. Ема, халық, көрдің бе, маған 1000 доллар берді ғой. Енді сен өзіңнің үшінші уровеньдегі костюм аша аласың ғой. Е, шынымен де мен үшінші уровеньдегі костюмді аша аламын. Базар жоқ, ондай болса қазір мына жерге кірейін да, өзімнің үшінші уровеньдегі костюм ашатын боламын. Қазір мына жерде тұрайын ешкім көрместен бұрын. Мәссаған, халық, қара, мен өзімнің бұрынғы күшіме қайтып келдім. Ема, менің күшім кәдімгідей көбейіп кетті ғой. Мен үшінші уровеньдегі костюм алып едім, өзімнің бұрынғы күшіме қайтып келдім. Ема, базар жоқ, сен кәдімгідей мықты кеттің ғой, сен менің бойымнан асып кеттің ғой. Веном, сен мынандай мықты болады деп ойламаппын. Айттым ғой саған, көрдің бе, менің үшінші уровеньдегі костюм осынша мықты болады екен. Ема, енді мен осы костюммен танысты айырып тастасам да болады ғой. Бірақ сонда да қазір төртінші уровеньдегі костюм ашайын. Ол төртінші уровеньдегі костюм қандай болады екен, мен оны көрмеппін. Ема, шынымен де маған да қызық болып тұр, төртінші уровеньдегі костюм қандай болады екен. Иә, бірақ оны ашу үшін маған 10 000 доллар керек. 10 000 долларды қайдан тапса болады екен? Так, енді қазір көріп қайтайық, мына жерде не бар екен, тағы да тапсырмалар бар ма екен, әлде жоқ па екен? Е, Веном, мен мына жерде банк бар, сол мүмкін банктің ішіне бізге ақша беретін шығар. 10 000 доллар дейсің ба? 10 000 доллар банк беруі мүмкін. Мәссаған, мынау банк па сонда? Е, мынау банк, давай ішіне кіріп көрейік, мүмкін ақша беретін шығар бізге. Базар жоқ, дұрыс айтасың. Өзі қазір банктің ішіне кіріп көрейік, мүмкін бір нәрсе беретін шығар. Шынымен де қазір көретін боламыз. Мен банк дегенді бірінші рет көремін. Сонда мына жерде ақша бере ме бізге? Е, шынымен де ақша береді. Давай мына жерді көрейік. Бірақ мен мына жерде охранниктар көріп тұрған жоқпын. Қайда кетіп қалған охранниктар? Бүгін не, банк жабық тұр ма? Давай, халық, көрейік, мүмкін бізге шынымен де ақша беретін шығар. Ема, мыналар кімдер? Халық, мыналарды көріп тұрсың ба? Мыналар кімдер өзі? Мыналар бандиттер ғой. Мынау Дэдпул емес па? Мәссаған, ана банкті тонап жатыр ғой деймін. Мына бандиттер көрдің ба? Қасындағы анау Дэдпул көрдің ба? Қызыл киімді киіп алған Дэдпул. Бұл өте мықты сұлым дұшпан бұл, бұның көзін құрту керек. Мәссаған, мына жерде шынымен де өте көп екен мына бандиттер. Давай мыналардың көздерін құртайық, болмаса қазір бізге банктен ақша бермейді. Е, давайте, жігіттер, бізге ақша беріңдер, болмаса сені атып тастайтын боламыз. Давайте, банкте ақшаның бәрін шығарыңдар. Давай, халық, мыналардың көздерін құртайық ондай болса. Е, сендер кімсіңдер? Қазір сендердің көздерін құртатын боламын. Мәссаған, мыналар бізге атып жатыр ғой. Давай, халық, ананың көзін құрт, ана Дэдпулды. Мен қазір мына адамдардың көздерін құртатын боламын. Ема, базар жоқ, мына жерде қаншама адамдар. Мыналар, Дэдпул шынымен де өте мықты екен ғой, мені атып жатыр. Давай, халық, мына Дэдпулдың көзін құрт. Мәссаған, мына Дэдпул деген өте мықты екен, қару жарағы бар. Мен де қазір өз қару жарағымды алайын да, атып тастаймын мына бандиттердің бәрін. Давай, халық, мына Дэдпулдың көзін құртпаса, мен қазір мына бандиттердің көзін құртатын боламын. Мәссаған, мыналар өте көп екен ғой. Дэдпул мына жерде бір өзі отыр екен ғой, иә. Қазір көзін құртатын боламын. Мәссаған, базар жоқ, Дэдпулдың көзін құртып тастапсың ғой, халық. Ема, сен де мықты екенсің ғой. Базар жоқ, қазір былай атып тастаймын. Халық, сен де мықты екенсің ғой. Базар жоқ. Е, көрдің бе, мен де мықтымын ғой, сен жалғыз ғана мықты емессің. Көрдің бе, сен бандиттердің бәрін көзін құрттым, ал мен болсам мына Дэдпулдың көзін құрттым. Екеуміз мықты команда болдық қой. Давай енді мыналардың бәрін көмектесейік мына адамдарға. Мына жерде банктің бәрін тонап тастаған ғой, мына охранниктің бәрін атып тастаған, көрдіңдер ма? Мына жерде тек қана екі адамды ғана тірі қалдырған. Так, міне, бәрін тұрғыздым. Ема, мына жерде шынымен де бәрін атып тастаған екен ғой, мына жерде қан қан болып жатыр. Мәссаған, жігіттер, сендерге рахмет. Сендер болмасаңдар, мыналар бізді тонап кетуші еді. Ема, мына жерде қаншама бандиттер бар. Сендер бізге көмектескен үшін мен сендерге 10 000 доллар беретін боламын. Мә, алыңдар 10 000 доллар. Қазір 10 000 долларды алайын. Мә, ұста, 10 000 долларды алдым. Ал, рахмет, аға, ондай болса мен кете берейін. Рахмет сендерге де, сендер болмасаңдар, бізді атып тастаушы еді ғой. Жарайды, болса, халық, давай кеттік. Мына жерде шынымен де біз бандиттердің бәрін көзін құртып, енді кете берсек болады. Базар жоқ, бізге тура 10 000 доллар берді ғой. Мен төртінші уровеньдегі костюмді аша берсем болады. Қазір төртінші уровеньдегі костюмді ашсам, ол қандай болады екен, қазір көретін боламын. Мәссаған, мен кәдімгідей төртінші уровеньдегі костюмді аштым, бірақ ема, ана кәдімгідей мықты костюм ғой. Төртінші уровеньдегі костюм мынандай мықты болады деп ойламаппын мен. Веном, сен өте мықты кеттің ғой, сенде үш бас пайда болған ба? Базар жоқ, Веном, сен кәдімгідей мықты кеттің ғой, енді сен күшіне көрейік, күшің қандай болады екен. Базар жоқ, қара, халық, қандай тез жүгіретін болып кеттім. Ема, сен кәдімгідей мықты кеттің ғой, сөйтіп тағы да қандай күшің бар сенің? Қазір көретін боламыз, бұның тағы да қандай күші бар екен. Ема, мен кәдімгідей мықты болып кеттім ғой, мына ішінен бәрін сындыратын боламын. Ема, базар жоқ, кәдімгідей мықты болып кеттім ғой. Ема, сен енді бүкіл күшің бәрін қосып алдың, енді танысты айыра аласың ғой деме? Иә, шынымен де мен бүкіл күшімді қосып алдым, енді мен танысты айырып алатын сияқтымын, себебі мынандай күшпен мен бүкіл машинаның бәрін сындырып жатырмын ғой. Ема, мен бұрынғыдан да мықты болып кеттім. Базар жоқ, мынандай мықты болады деп ойламаппын. Мәссаған, Халк, саған рахмет. Сен болмасаң, мен өзімнің күшімді аша алмас едім. Ема, сен болмасаң, кәдімгідей мен мына жерде өмір сүре алмас едім ғой. Саған рахмет, Халк. Давай, танысты айтып, бірақ ол таныс қайда екенін біліп алу керек сияқты ғой деймін, иә. Ол үшін қазір қаланың бәрін көріп қайтайық. Ол осы жерде жүрген сияқты ғой деймін, иә, себебі менің күшім осы жерде аталды ғой. Біз бүкіл қаланың бәрін аралап шықтық, бірақ таныс таппадық қой. Енді не істесек болады? Мен де соны түсінбей жатырмын, Халк. Мына жердің бәрін аралап шықтым, бірақ мен танысты көріп тұрған жоқпын. Бірақ мына жерде не болған? Мына жерде не үшін машиналар бәрі бұзылып жатыр? Базар жоқ, шынымен де мына жерде кәдімгідей біреулермен соғысқан сияқты ғой деймін. Мына жерде таныс болған сияқты ғой. Қараса, мына жердің бәрін бұзып тастаған ғой мынау. Ема, дұрыс айтасың, мына жерде таныс болған сияқты. Бірақ ол таныс қайда болуы мүмкін? Оны табу керек. Қайтсем де, әйтпесе ол мына планетаның бәрін бұзып тастауы мүмкін. Енді біз қайтсек те, мына таныстың көзін құртуымыз керекпіз. Бірақ ол таныс қайда болуы мүмкін? Ема, базар жоқ, мына жерде жүр екен ғой таныс. Мәссаған, таныс мықты екен ғой. Ема, мына таныстың да күші өте мықты екен ғой. Мен оны әлсіз ба деп ойласам, Халықты итеріп тастады мынау. Ема, қалған жер жатып қалды. Бірақ мен аны қайтсем де көзін құртуым керекпін. Менен де мықты екен ғой мынау. Болмайды, мұны қайтсем де ұру керекпін. Бұл қайда? Қазір көзін құртатын болады. Мәссаған, базар жоқ, сен қазір халықты ұрған үшін жауап беретін боласың, ұқтың ба? Мәссаған, базар жоқ. Ема, мынау мені айырып тастады ғой. Базар жоқ, мынау шынымен де өте мықты екен ғой. Қазір мынаны қайтсем де көзін құртуым керекпін. Былай басын жарып тастауым керекпін былай. Мәссаған, базар жоқ. Мәссаған, таныс қайтып қалды. Ема, мына жерде тұрып еді жа. Таныс тез жүретін сияқты ғой деймін, иә. Таныс, ема, менің артымнан келді ғой мынау. Мәссаған, таныс мықты екен ғой. Көзінен лазер атады, бірақ мынаны қайтсем де көзін құртуым керекпін. Ема, ана таныс өте мықты екен ғой. Базар жоқ, мына мені ұрып тастады ғой. Халк, сен қалың қалай, сен нормальныйсың ба? Мәссаған, мына таныс шынымен де мықты екен, мені де ұрып тастады ғой. Бірақ мынау шынымен де өте мықты екен, бірақ бізді өлтірмей кетіп қалды ғой анау. Е, давай, Веном, тұр, екеуміз қайтсек те тұруымыз керекпіз, болмаса анау таныс қаланың бәрін қиратып жатыр. Мәссаған, қаланың бәрін қиратып жатыр дейсің бе? Е, қаланың бәрін қиратып жатыр. Анау таныс өзінің күшін мықты қылып алды да, қаланың бәрін қиратып жатыр. Давай, екеуміз бірігіп танысты айыруымыз керекпіз. Көрдің ғой, жаңа бізді айырып тастады ана таныс. Кәдімгідей мықты, көрдің бе? Біздің күшіміз жетпейді ана танысты айыруға. Веном, сен берілме. Давай, екеуміздің күшімізді біріктіріп, танысты айырайық. Күшімізді біріктіріп дейсің бе? Қалай сонда күшімізді біріктіріп? Давай, қазір екеуміздің күшіміз бірге қосылады да, сөйтіп екеуміз мықты көтереміз. Ема, шынымен де, давай онда көрейік. Шынымен де, егер екеуміздің күшімізді көбейтетін болсақ, танысты айыратын сияқтымыз. Давай онда күшімізді қосайық. Мәссаған, мен шынымен де Веном мен Халктың күшін бірге қостым. Ема, базар жоқ, мен кәдімгі мықты кеттім ғой. Мәссаған, мынау шынымен де өте мықты кеттім. Менің жарты жағымда Халктың күші, оң жағымда Веномның күші бар. Ема, базар жоқ, мен екеуінің күшін қосып алып, кәдімгі гигант болып кеттім ғой. Мәссаған, мынандай мықты болады деп ойламаппын. Мынау бағана төртінші уровеньдегі костюмнан да мықты сияқты ғой деймін, иә. Енді қазір осы күшпен біз танысты айыратын боламыз. Таныс қайда екен, иә? Қазір танысты айырып тастайтын боламыз. Қазір танысты тауып алайық бірінші болып. Мәссаған, таныс мына жерде тұр екен ғой. Бізді артымыздан келіп ұрып тастады ғой. Қазір сен, таныс, сен көзін құртатын боламын. Қазір сен осы үшін жауап беретін боласың. Мәссаған, базар жоқ. Таныс, қайда кетіп қалдың, е? Мәссаған, базар жоқ, қазір көзін құртып тастаймын бұл таныстың. А, жоқ, мынау оянып кетті ғой. Мәссаған, мына таныс өте мықты екен. Мәссаған, таныс, базар жоқ, қазір сенің көзін құртатын боламын, таныс. Мәссаған, таныстың көзін құртып тастадым ғой деймін, иә. А, жоқ, әлі тірі екен, бірақ қазір танысты айырып тастайтын боламыз. Ема, біз шынымен де Веном мен Халктың күшін қосып алып, мықты болып кеттік қой. Ема, базар жоқ, қазір таныстың көзін тағы да құртып тастайды. Мәссаған, таныстың шынымен де көзін құртып тастаған сияқтымын. Ема, мен кәдімгі мықты кеттім ғой, танысты айырып кеттім. Базар жоқ, базар жоқ, мен кәдімгідей мықты кеттім. Мына қаладағы ең мықты супергерой болып кеттім ғой мен. Халк пен Веномның күші қосқан қандай күшті болып кетті. Енді мен Халк Веномға айналдым. Базар жоқ, мынау кәдімгідей мықты болып кеттім ғой. Міне, біз екеуміз қайтадан бөлініп кеттік. Ема, жаңа кәдімгідей мықты болып кеттік қой, көрдің бе, Халк? Айтпа, ема, екеуміз андай мықты болады деп ойламаппын. Мына танысты да айырып кетті ғой спокойно. Ал, достар, міне, видео соңына да келіп жетті. Егер видео ұнаған болса, міндетті түрде лайк және подписка кнопкасын басуды ұмытпа. Ал ондай болса, сау болыңыздар.